қарағанды облысында колонияға есірткі және басқа да тыйым салынған заттарды өткізбек болғандар ұсталды 49 жастағы ер адам бұл заттарды қоқыс таситын көлікке жасырған камаз көлігін тексеру кезінде қоқыс контейнерінің астынан ұялы телефон ақ түсті дәрілер ұнтақ салынған қорапша табылған қазір бұл іске қатысты тергеу амалдар жүргізілуде жалпы жыл басынан бері өңірдегі түзеу мекемелеріне тыйым салынған заттарды өткізуге әрекеттенген 20-ға жуық қылмыстың жолы кесілген в ходе тексеру кезінде қоқыс таситын көлікпен тыйым салынған заттарды өткізбек болғандары белгілі болды олар қолғаптың ішіне ұялы телефон жасыл түсті зат ақ түсті таблеткалар мен ұнтақ әшкереленді дереу жедел тергеу тобын шақырттық